Аудандардан жеткен ақпаратты да айтайық. Ешкітау етегіндегі еңселі ел мемлекетіміз үшін маңызды іс-шараға белсенді қатысуда. Тасқал ауданы бойынша ашылған 22 сайлау учаскесінің жұмысы байқаушылардың жіті назарында. Аталмыш өңірден оралған тілшіміз толықтырады. Біз қазір аудан орталығында орналасқан нөмірі 330 сайлау учаскесіндеміз. Бұл учаске бойынша 1108 сайлаушы тіркелген. Белгіленген тәртіп бойынша дауыс беру таңғы сағат 7-де басталды және барлық санитарлық талаптар сақталды. Дауыс берушілердің алғашқы легімен асыға жеткендердің бірі Мадияр Залипов. 18-ге енді толған жалынды жас саяси маңызды шараға жауапкершілікпен қарап, алғаш рет өз таңдауын жасады. Бұл күн менің есімде мәңгі қалады дейді ол. Тек жаны бірінші дауыс бердім. Әрбір азаматтың парызы деп есептеймін дауыс беру. Алда тек жақсылық болған күтемін. Ауа райының қолайсыздығы, жердің тайғақтығы, тасқалалықтардың белсенділігіне кедергі келтіре алмады. Тұрғындар таңмен сайлау учаскелеріне көптеп келіп, көкейдегі партияларына дауыс берді. Денсаулық жағдайына немесе басқа да себептерге байланысты келе алмағандар өтініштері негізінде өз үйлерінде таңдау жасауға мүмкіндік алды. Ел дауыс беретіндерге учаскелік сайлау комиссиясының мүшесі, екі мүшесі арыздары бойынша барып дауыстарын алады. Санитарлық жағдайлардың бәрі сақталып жатыр. Ол жөнінде учаскелік сайлау комиссияларының өздерінің шешімдері шығарылды. Жалпы аудан бойынша 11417 адам дауыс беруге құқылы. Маңызы жоғары шараға белсене қатысуды азаматтық борышым деп білетін тасқалалықтар елдің жарқын болашағы үшін деп таңдау жасады. Сайлаудың өту барысын, заңдылықтардың сақталуын 215 байқаушы қадағалады. Әдеттегі дәл уақытында сағат 7-де сайлау басталды. Одан бұрын жаңағы дауыс салатын жәшіктер барлығы пломбланып, біздердің көзімізше көрсетілді. Сайлау таза өтіп жатыр деп айтуға болады. 330 участок бойынша байқаушы ретінде оған өзім көріп отырмын барлығында. Аудандық аумақтық сайлау комиссиясының сағат 17:00-дегі мәліметі бойынша сайлаушылардың 82% өз таңдауын жасады. Ешқандай заң бұзушылықтар орын алған жоқ. Тұрар Ғабдрашитұлы, Алмас Әдетов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.